Kambalara astıkka tolgan şarvalar biyıl kıp-kızıl şığınga uşrawı mümkün. Öytkeni ala jazday kütüp baptap, endi jinagan bar önümün şetelderge eksporttay almay otur. Oğan sebep astık tasıytın vagondarın jetispeuşiligi. Ol azday tasmaldaushılar tarifti de aspanga bırak şığarıptı. Mesele şeşilmese dekandardın tonnalap jinagan bidaya şirip paydağa aspay qalıwı abden mümkün. Sala suğa ketken şarvalardın jayın Dinara Joloman kızı jetkizet. Биыл дихандар 22 миллион тоннага жок бидай жинап, соңгу 10 жылда болмаган рекордтук көрсөткүчкө кол жеткизди. Бирок алар өнүмүн әлемдик наркка чыгара алмай калабыз ба деп алаңдайт. Өйткени астыкты тасмалдайтын вагон жок. Элеваторга келген астык дер кезинде экспортко келип жибермесе, элеваторлор аны кабылдап үлгүрмөйт, ягъни кабылдагы деген ул бир технологиялык бир процесс кой. Аны тазартуу керек, кептирүү керек. Бидайды ылгал күйүндө сактоого болмойт, ул чирип кетет дегендей. Анын себебинен бидайдын сапасы түшүп кетет, сапасы түшүп кеткенден кийин анын баасы да түшүп кетет. Ар нәтижесинде шаруа кожолуктары ул шыгынга сурайт. Бил Казакстан жиналган өнүмүн 10 миллион тоннасын экспорттоого каукарлы, ал ички нарыкта 6 миллион тонна толук жабат. Бирок логистика маселеси ушугуп турганда тасмал тарифи де 2-2,5 эсеге бирок көтөрүлдү. Бул да жыгылганга жудурук болуп тур. Birinci jartışıldıkta biz Özbekistan'a bir vagonda tasmaldau üçün 850 000 tenge tölessek, osı aptada 2 milyon 150 000 tengege jetkizip beruge usunus tüstü. Bizdiñ narıkta kazır baga öte tömen. Öytkeni sanksiyanın astında kalgan Resey tovarlara Kazakstan'a jetkizilgesin baga tüsüp ketti. Meselen, mausumda 1 tonna bidaydıñ 3-ci sortın 170 000 tengege sattık. Kazır 116-117 000 tenge. Biz misalga asosiasiyanın atınan prezidentke de hat jazdık, hükümetke de hat jazdık, biz infrakurulum ministerliğine de hat jazdık. O defisitten bölek bizde vagondar jürmey jatır. Onun sebebin eşkin bizge tüsündürüp jatkan jok. Naqtı KTJ tarafından eşkanday anıktama, eşkanday bayandama jok. Қазір шаруалардың жинаған өнімі қамбалар мен қоймада тұр. Сөздерінше олардың өзінде орын жоқ. Аяқ асты жауын жауса, жағдай тіптен қиындайын деп тұр. Ал елдегі жалғыз тасымалдаушы астық транспаркінде 13 мың вагон бар. Ондағылар бұл толық жеткілікті екен айтып отыр. Остро выраженная сезонность перевозок. Қазір нағыз маусым болғандықтан клиенттеріміз өнімді дәл осы кезде сатып жібергісі келеді. Бірақ біз қазір тағы қосымша вагондар сатып ала алмаймыз. Өйткені келесі күзге дейін 5-6 ай олардың жартысынан көбі ешқандай кіріс әкелмей бос тұрады. Не де болса, мол астыққа мәз болуға әлі ерте, бастысы оны пайдаға жарату. Еске салсам, былтыр елден 5-8 миллион тонна астық экспортталып, экономикаға 1,5 миллиард долларға жуық қаржы құйылған. Динара Жоламан қызы, Шалқар Айдын, Атамекен Бизнес.